соңғы кездерде тек қана адам, мынау исламның емес, тіпті адамзаттың ішінде болмаған қылмыс, қатыгездіктерді естіп жатамыз, жантүршігерлік оқиғаларды естіп жатамыз. Тіпті ойлап, исламның мазмұнымен қабыспайтын пәтуаларды естіп жатамыз, ұстанымдарды естіп жатамыз. Солардың ішіндегі ең ауыры бұл жаңағы жыныстық джихад деген түсінік. Бұл өз кезегінде ешқандай бұрын соңды 14 ғасырда исламда болмаған термин, яғни джихадтың ішінде жыныстық та джихад болатындығы. Сондықтан әрине исламда бар, малыңмен джихад ет, күшіңмен джихад жаса, жаңағы өміріңмен, мүмкіндіктеріңмен, садақамен, басқамен джихад жаса деген бар. Қарумен әрине керек болатын болса мысалы, ал бірақ жынысыңмен джихад жаса деген түсінік бұл исламда жоқ. Бұл айуандықтың, арсыздықтың үлкен көрінісі. Яғни адамдарды, жаңа мұсылманшылыққа дұрыс ниеттегі адамдарды өзінің қатарына тартып, өзінің жеке мүддесіне, айуандығына пайдалану, бұны да біз жаңағы ішер ұйымының іс-әрекеттерінен көріп жатырмыз. Оның зардабына түсіп қалған, қол қармағына түсіп қалған әйелдердің тағдырын көріп жатырмыз, олардың беріп жатқан сұхбаттарын естіп жатырмыз. Бірақ соған қарамастан бұл лаңкестік топ, әрине оларда ешқандай заң болмағаннан кейін, ешқандай құқықтық нормалар, жүйелер болмағаннан кейін, исламның шариғатындағы пәтуа беру немесе соттау, қазылық жүйе, тіпті жарайтын ол өркениетті сот жүйесін былай қойғанда, қазылық жүйе болмағаннан кейін, өйткені зина жасау исламда ең үлкен харам дүние. Бұл зина деген не деген сөз? Болашақ ұрпақты, қоғамды бұзу деген сөз. Яғни оның тазалығын бүлдіру деген сөз. Отбасындағы береке бірлікті жою деген сөз. Сондықтан исламда бұған қатаң тыйым салынған. Жасаңдар деп емес, жақындамаңдар деп тыйым салады Құранда. Яғни соның белгілеріне де жақындамаңдар деген сөз. Ал бұлар соның ең үлкен қылмысын жасап, топ-тобымен қыздарды жаңа та шақырып, өздерінің қолжаулықтарын айналдырып, соның ішінде сол жергілікті бұл жаңа басқа халықтардан, басқа ұлттардан, мемлекеттерден қармағына түсіріп, алдап арбап алып кетіп жатса, сол жергілікті әйелдерді мәжбүрлеп, зорлап, күштеп, топ-тобымен алып кетіп, жаңа өздерінің мүдделеріне, айуандық әрекеттеріне пайдалану. Бұл өз кезегінде ислам деген тіркесті, ислам деген ұғымды осы бір әрекетпен байланыстырып та қарастыруға адамның жүрегі дауаламайтын үлкен бір төмен деңгейдегі азғындық деп айтуға болады. Сондықтан жаңағы жыныстық джихад екен, мен бұны жаңағы мұсылман мұджахидтерге көмек көрсетуім керек екен, соларға қызмет етсем, мен жаңағы Құдайға қызмет еткен екен деген сияқты бұрмалаушылықтың шегіне жеткен адасушылыққа ұрыну, бұл кез келген саналы мұсылманның санасына сыймайтын дүние. Яғни мұсылман егер осындай болатын болса, ислам егер осындай болатын болса, ислам егер осылай адамдарға осындай қатыгездік жасайтын болатын болса, бейкүнә сәбилерді жылататын болса, әйелдерді жылататын болса, отбасынан ажырататын болса, бұнда бұл ислам, онда біз түсінген ислам емес. Сондықтан қазіргі мынау исламның бағытына жасалған осындай қылмыстардан біз аулақ болуымыз керек.